Ешқашан жыламаймын. 2018 жатыр, бәрін жаңадан бастаймын. Тек жұмыс, сабақ, үй болды. Ешқашан жігітпен жүрмеймін. Алло, Жан. И если есть другая жизнь, то я найду тебя, то я приду к тебе, обниму. Адик, немене істеп тұрмыз? Ақшамыз да жоқ. Жүрші, автобуспен жүрейікші, немене? Ема, брат, 10 мың подписчигім бар, автобуспен жүрмейтін шығармыз. Таксиге мінеміз. Ема, брат, сен мені салмапсың ғой. Мен сенің историяңа салып қойдым ғой. Мен салып қой, тастай пар, анау мынау подписчигіміз көбейсін. Ё-моё, халық танып жатыр, танып жатыр. Танып жатыр, танып жатыр. Мен тығып жүрмін, тығып. Капюшон киіп алшы. Подписчик көп болса жаман екен, ұятты кетіп жүр. Құрметті достар, ең дәмді суши пицца Алматы Роллс. Осында тапсырыс береміз. Доставкасы өте тез. Асығамыз, жазыламыз, тапсырыс береміз. Алло, да-да. А бұл Әділет емес, Әділеттің администраторы. If you don't like the way I talk, then why am I on your mind? If you don't like the way I rock, then finish your glass of wine. Блин, қалтамда 950 ақ теңге бар. 12 деген қызым туған күні. Может, ауырып қалдым деп айта саламын ба? Бірақ маған сөйлесін ғой. Осы менде 60 мың подписчик бар ғой. Неғып инстаграмнан реклама жасамаймын мен? Кіріп көрейінші, іздейінші. Алло, ассалаумағалейкум, Төле би Дзержинскийдағы iShop KZ па? Аға, мен инстаграмға сағат деп жазғам ғой, сіздер бірінші шығып тұрсыздар, сіздерге хабарласып тұрмын аға. Бір сіздерге бір кішігірім бір реклама керек сияқты, менде 60 мың подписчик бар. Сіздер маған сағат берсеңіздер, мен аға историясымен бәрімен салып беремін аға. Давайте қазір барамын аға. Ассалаумағалейкум. Эмбраурс Флаурс па аға? Иә, инстаграмда парақшаларыңызды көргенмін ғой, кішкене бір реклама керек сияқты. Менде бір 60 мың подписчик бар, сіздерге реклама жасаймын, сіздер маған гүл берсеңіздер қалай болады екен? Болды, болды, келістік аға, аға. Давайте аға. Жан, туған күнің құтты болсын. Мынау саған. Міне, ұстайды, ол звондап отыр аға. Алло. Аға, реклама бір аптадан кейін салайыншы, пожалуйста. Қызым көріп қалса ұят болады аға. Ха, рахмет аға, давайте. Ой, жаным. Души всеми фибрами, нет, это не игры, ведь я хотел, чтобы ты узнал. Мама, мен бүгін 5 алдым. 2 5 алдым, мама. Ой, молодец, менің балам дейтін үлкен жігіт, оқымысты. Қандай сабақтардан 5 алдың? Сурет пен еңбектен. Қиын сабақтардан 5 алыпсың. Шәкәрім, сен уже бірінші класс оқисың. Сені әкең де енді сабаққа апармайды, мен де сабаққа апармаймын. Сен өткен үлкен жігіт болдың, енді өзің барасың. Бүгін өзің бардың ғой. Иә, мама, мен жігіт болдым. Бүгін өзім бардым. Мама, бық-бық дегім келіп тұр. Бара ғой, бара ғой. Туалетке барамын. Мама, болдым. Мама, болса енді. Ой, сен де шамалы отыра тұрмайсың ба? Енді бір нормально отырып бір шай ішейін деп жатсақ. Айбай, болған кезде болдым деп айтпайсың ба сразу? Телефон шұқылап отыра бермей. О, қатып қалыпты, сүртуге келмейді. Кетіп жүр, көтен жуарсыз. Мамочка моя милая, самая красивая. Анау артымнан келген аяқ киімді әлі киіп жүрмін, 25 жыл болды. Бір аяқ киім алып беруге жарамадың маған. Алып береміз ғой, қалтымда ақша жоқ болса не істеймін енді? Алып берем, алып берем дегенге 25 жыл болды, сенің атаң басы алып бересің сен. Ай, ұр тағы, ұр, балалардың көзінше. Родной, прикинь, интернетте на обмен kz дейтін сайт бар екен. Кіресің, короче, өз затыңды алмастырамын деп саласың да, үстінен ақша қосасың, мықты заттарға ауыстыра аласың ғой, прикинь. Қайсы курс? Мә, сен курткаңды ауыстырамыз ба? Ауыстыра, міне, кірейік, давай. Мама. Ой, Бақалек, не істеп жүрсің? Саған новыйдан аяқ киім алып келдім. Ой, рахмет. Маған емес, на обмен kz-ге рахмет айтыңыз. Мамочка моя милая, самая красивая. Жігіттер, Samsung'un заряднигі бар ма? Жоқ, айфон ғой. Айфон ғой бізде. Маречка, мотозалка аға, 300. Отыр, отыр. Ассалаумағалейкум аға. Samsung зарядник жоқ па аға? Ай, жоқ, ей, айфон менде. О, жан, қалайсың? Samsung заряднигін аман ба? Жан, менде айфон ғой. Блин, бәрінде айфон, менде ғана Samsung бар ғой. На обменге кіріп ауыстырып жіберсем бе екен, а? Давай кіріп көрейінші қазір. Так, на обмен. Аха, айфон Samsung ауыстырам. Кеттік ал. Алло, иә, айфонға ауыстырам. Давай, давай, братан, болды, ауыстырайықшы, давай, қазір, иә. Аха. Оның зарядка кетіп қалды, қиын керек. Жігіттер. Хей, айфон алдым. Енді айфон зарядкасын беретін шығарсыңдар маған, а? Жоқ, бізде Samsung қой. Samsung алдық қой біз. Жаңа жыл ал. Жаңа жыл, құтты болсын. Бірақ мынау мынау болмайды мынау уже. Соңғы жыл. Мынау 2016-ны тастап, 2017-ге свежак болып аяқ басайық. Болды, ішпейміз. Ал, жаңа жыл құтты болсын. Ішпейміз. Иә, 2017 ішпейміз болсын. Ал достар, келе жатқан 2018 ит жылы құтты болсын. Құтты болсын. Ит болып жүрейік бәрі. Қосыламай жүрейік. Е, мынау 2017-ні тастап, 2018-ге свежак болып, енді арақты ішпей, жұмысқа бәріне атсалысып жүрейік. Тоқта, сен алдыңғы жылда өйстіп айттың ғой? Мен ол кезде ойнап айтқам. Осы жолы серьезно. Серьезно. Болды, ішпейміз. Да, болды, соңғы. Самая вышка, самая вышка, самая вышка, самая вышка. Жаным, Ау, жан. екеуміздің тойымызға 10-ақ күн уақыт қалыпты. Иә, аз қалған уже. Өткенде сені армандап жүрген жүзікті алдым. Жан, рас па? Қайсы, көрсетші. Міне. Тақшы, тақшы. Бриллиант. Е, сорлы, сағат дейтін 3 болды. Сен қайда жүрсің? Мен мында 3 баламен отырмын ғой сені күтіп. Жұрттың байлары 2 жұмыс жасайды, сен жүрсің мынау аяғыңды көкке көтеріп. Ақша тап бол. Жан, әдемі жүзік екен. Жан, сенің жүзігіңді тағып көрейікші. Қайсы? Керек емес. Керек емес, керек емес. Аузың жабық қатын. Ұнамаса төркініңе кет. Жан, тойды кейінге қалдырамыз ғой деймін. Иә, жан, кейінге қалдыршы. Адик досым, сенен бір үлкен өтінішім бар. Қарызға 20 мың теңге берші. Білесің ғой, қадамайтынын, брат. Ей, все, брат, берем ғой, просто 3 күннен кейін айфонның кредит келе жатыр да, соған не беріп тастасаң болды. От души. Алло, Шака, брат, че там бүгін 3-ші күн ғой, кредит төлеп тастау керек еді, қарыз не істедің? Родной, айлық түспеді, бір аптадан соң берейінші мен саған. Ема, брат, енді кешіктірмейсің ғой, енді бір аптадан кейін болса, онда бір аптадан кейін бер, иә, брат? Алло, Шака, неге трубканы алмай қашып жүрсің, брат? Е, қарыз алғасын беру керек қой, қашан бересің уже? Анау ненің пенясы жүріп жатыр кредиттің. Туй, ақшаны жұмсап қойдым. Келесі айда берейінші, брат. Ема, енді өсесіңдер ғой енді, брат, енді. Қарызымды берші. Қайда қарыз? Қалай қайда қарыз? Қатқан боқты жібітіп, үйге келіп, мен абыройын түсіріп, 20 мың теңге. Ал? Брат, просто өзің уәде бергеннен кейін. Е, керек емес, мен сен осындай ақша алма деп ұмытып кететіндей болдың ғой, Анатолий. Бір ай болды. Е, құрышы. Кечей бар. Кечей бар.